Сәлеметсіздер ме, балалар? Бүгінгі сабақтың тақырыбы «Наурызда ән айтады». Здравствуйте, ребята! Тема сегодняшнего урока «На Наурыз песни поют». Жаңа сөздермен таныс болайық. Ознакомимся с новыми словами. Ән айтамын, буду петь. Билеймін, буду танцевать. Ән айтамын, буду петь. Билеймін, буду танцевать. Сөздік дәптерлеріңе жазып алыңдар. Запишите в словарь. Тыңда, қайтала, оқы. Наурыз келді. Мен ән айтамын. Әділ ағам ән айтады. Қарындасым Алуа билейді. Қайталап шығыңдар. Оқылым. Бірінші тапсырма. Төмендегі сөйлемдерді оқы. Прочитайте предложение. Әлібек сурет салмайды. Әлібек не будет рисовать. Ол ән айтады. Он будет петь. Саша ән айтпайды. Саша не будет петь. Ол билейді. Он будет танцевать. Әнел билемейді. Анель не будет танцевать. Ол ән айтады. Она будет петь. Анна ән айтпайды. Анна не будет петь. Ол суретті бояйды. Она будет красить рисунок. Қанат суретті боямайды. Қанат не будет красить рисунок. Ол суда жүзеді. Он будет плавать в воде. Айтылым. Екінші тапсырма. Наурыз мейрамында сен не істейсің? Что ты будешь делать на праздник Наурыз? Сұрақтарға иә, жоқ деп жауап бер. Вы должны ответить на вопросы либо да, либо нет. Например, первый вопрос. Бірінші сұрақ. Сен Наурызда ән айтасың ба? Ты будешь песни петь на Наурыз? Вы должны ответить либо да, либо нет. Второй вопрос. Сен Наурызда өлең жаттайсың ба? Ты будешь учить стих на Наурыз? Третий вопрос. Сен Наурызда билейсің бе? Ты будешь танцевать на Наурыз? Сен Наурызда сурет саласың ба? Ты будешь рисовать на Наурыз? Бесінші сұрақ. Сен Наурызда ойыншықтарды бояйсың ба? Ты будешь красить рисунки на Наурыз? Шестой вопрос. Сен Наурызда ойнайсың ба? Ты будешь играться на Наурыз? Вы должны ответить устно либо да, либо нет. Жазылым. Үшінші тапсырма. Көп нүктенің орнына түсіп қалған әріптерді қойып, көшіріп жаз. Эта работа у вас письменная, вы должны написать в тетрадь. Вместо многоточий мы должны написать правильные буквы. Айтылым. Төртінші тапсырма. Сөздерді суреттермен сәйкестендіріп айт. Это у вас устная работа. Вы должны найти соответствующие слова и правильно написать. Например, в первом рисунке у нас ребенок что делает? Он у нас песню поет, да? Значит, а внизу написано билейді, то есть танцует. Он у нас не танцует, а поет. Значит, ән айтады деп мы должны правильно расставить слова к рисункам. Подобрать и расставить. Кел жаттығайық, давай упражняться. Наурыз келді мереке, әкепсін елге береке. Татулық бірлік орнасын, жайнасын біздің кең өлке. Асқар Наймантаев. Есте сақта, запомни, Наурыз келді. Пришел праздник Наурыз. Мен ән айтамын, я буду петь. Сен өлең жаттайсың, ты будешь учить стих. Ол билейді, он будет танцевать. Үйге тапсырма, домашнее задание, жаңа сөздерді жаттау, выучить новые слова. Давайте еще раз повторим. Ән айтамын, буду петь. Билеймін, буду танцевать. Ән айтамын, буду петь. Билеймін, буду танцевать. Осымен сабағымыз аяқталды. Сау болыңдар.